Болашақтың кілті елдің ертені білімді жастар. Мемлекеттің дамуы өсіп өркендеуі тікелей жастарға байланысты. Осыны ескере отырып елімізде соңғы жылдары білім саласына көп деген өзгерістер мен жаңалықтар орын алды. Толығырақ тілші тарқатады. Білім мен ғылым қазіргі таңда және болашақтағы қоғамды дамытатын негізгі күш болып табылады. Яғни, қазіргі жастарымыз бәсекеге қабілетті тұлға болуы керек. Ал бәсекеге қабілетті тұлға ең алдымен білімді болуға тиіс. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында орта білімнің сапасы табысты ұлт болудың тағы бір маңызды шарты. Әрбір оқушының білім алып жан-жақты дамуы үшін қолайлы жағдай жасалуға тиіс. Сол үшін жайлы мектеп ұлттық жобасы қолға алынды деген болатын. Президент 2025 жылға дейін 800 мың баланың заманауи мектепте оқуына жағдай жасау керектігін және апатты жағдайдағы және үш ауысыммен оқитын мектеп мәселесін толық шешу керектігін баса айтқан. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында да біздің облыста жаңа мектептердің құрылысы басталады. Жалпы осы жобаның аясында 12 мектептің құрылысын жүргізу жоспарланған. Оның ішінде ағымдағы жылы 7 мектептің құрылысы басталды. Ол Байзақ ауданында бір мектеп, Қордай ауданында 2 мектеп, сонымен қатар Тараз қаласында 4 мектеп. Және де келесі жылы 5 мектептің құрылысы басталады. Сонымен қатар мемлекет басшысы мектептерді бір мезгіл ыстық тамақпен қамту туралы тапсырма берген болатын. Осы мәселе бойынша Жамбыл облысында қандай жұмыстар атқарылуда? Биылғы оқу жылында оқушылардың ыстық тамақпен қамтамасыз етілуіне аса назар аударылды. Ол мына президенттің тапсырмасында да барлық 1 мен 4-ші сынып оқушыларының тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етуге байланысты берілген тапсырмасына сәйкес облыста бүгінгі күні барлық 1 мен 4-ші сыныптың оқушылары ыстық тамақпен қамтамасыз етіліп отыр. Мемлекет басшысы өз жолдауында атап өткен маңызды мәселелердің бірі мұғалімдердің мәртебесі. Әділетті Қазақстанды құру ісінде мұғалімдердің рөлі де айрықша екені сөзсіз. Мемлекетімізде соңғы жылдары ұстаз мамандығының абырой беделін арттыру үшін көп жұмыс жасалды. Дегенмен бұл бағытта әлі де біршама өзгерістер жасау қажет екенін атап өтті. Наргиза Төреқұлова, Ислам Қамшыбек, Азамат Бескенов, 77 News.